Kızıl burçta. Алаш қара. Қасласына қарағанда әлде қайда. Динел Алмұрзаев. Және дәл осы басымдықты жекпе-жек барысында қолдануға тырысатын болады әрине. Алғашқы соққы көздеген жерге дәл деген сияқты. Хайкик бірден бірақ тепе-теңдігін жауап алды. Қазір аяқта тұра алмай қалды. Бұл сот Волдиевтің қателігі қазір жеңіске апарып тіреуі мүмкін. Қалмұрзаевтың тапқыр күресетінін білеміз. Сондықтан қазір бұл мүмкіншілікті жібермеді. Сақ болу керек. Земен өте қауіпті соққы. Ережені бұзуға да жақын қалды. Октагонның торына да тіреп үлгерді. Слэм! Көтеріп жерге бір соқты. Және қазір позиция іздейтін болады. Тәптәуір бастаған болатын. Енді Сотволдиевтің жауабын күтеміз партерде. Жерде арқада жатып тәптәуір күресетінін білеміз. Қазір өзбек спортшысы қандай жолды таңдайды деген. Арқада жатып ары қарай айқаса береді ме әлде аяққа тұруды жөн санайды ма екен? Ал Қалмұрзаев болса біртіндеп позицияны жақсартуда. Қазір көрдіңіздер, қарсыласының аяғын байлап алды. Қумал! Толықтай қарсыласының үстіне шығып алды. Қазір енді Сотволдиевтің жағдайы шынымен де қиындай түседі. Қарсыласының жағынан ұстап алған, шынтап кетті. Міне қабағы да жарылды. Жаңағы соққының салдарын көріп отырсыздар. Октагонның торын ұстауға болмайды. Қалмұрзаев ереже бұзып отыр бұл жерде. Ал Сотволдиев қазір жан таласып барынша бұл позициядан құтылудың амалдарын іздеуде қолдан келгенше. Бірақ міне тағы да бірнеше соққы. Болды. Рефери тоқтатып отыр. Бауыржан Қалмұрзаев кезекті жеңісіне қол жеткізді. Міне. Мынандай жарақатты шынымен де тоқтату қиын. Осымен